Облыс аумағында реттелетін үш ірі су қоймасы бар. Астана, Сілеті және Шағалалы. Бүгінгі таңда еріген қар суының ағысы норма шегінде. Уже со следующей недели. Келесі аптадан бастап ауа температурасы түнде 0-ден плюс 5-ке дейін, күндіз 5-ден 10 градусқа дейін көтеріледі деген болжам бар. Алдағы уақытта қардың күрт еруі салдарынан су мөлшерден тыс жиналуы ықтимал. 11 наурыздан бастап облыс бойынша су айдындарына мұз жару жұмыстары басталды. Бүгінгі таңда 8 өзеннің 40-тан астам учаскесі қамтылған. Мұндай шаралар Ақмола облысының тағы 5 ауданында жүзеге асырылып жатыр. В этом году в разы увеличены. Биыл қар шығаруға бөлінетін қаражат бірнеше есе артты. Елді мекендерде 800 мың текше метрден астам қар шығарылды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1,5 есеге көп. 80 елді мекенде қауіпті барынша сейілтуге және 20 елді мекенде мүлдем жоюға қол жеткізілді. Төтенше жағдай орын ала қалса деген болжаммен облыстық департамент 80-нен астам техника, 450-ге жуық құтқарушы да дабыл қағылса жолға шығуға тас түйін дайын. Су тасқыны күрделенген жағдайда көршілес облыстардан қосымша күште тартылады. Жансұлжен Қол, Зарина Жүнісбекова, Әмір Қойшыбаев, Көкше ақпарат.